Анау қашан келді? Бірнеше сағат бұрын. Менің төсегіме неге жатты? Жолдан шаршаған. Бүгін жерге жатасың. Көршілерімізбен тағы сөйлеспейтін болды. Енді ғана қонақтар да келе бастап еді. Ол сенің әкең. Неге қоя салмадың? Тоқтай алмадым. Қазір әке-шешем келеді. Ертең өзің әке болып қалсаң қайтесің? Қайдағын айтпа. Онда ештеңе болмайды. Гербарийімді жасап бітіруім керек.
Қайдан келдің? Мектепке бардың ба? Каникул басталды. Рахат десеңші. Жағдайың қалай? Ақырындап. Мамаң қайда? Вокзалда. Көмектесіп жүрсің бе? Жарайды, мен кеттім. Қайда барасың? Жұмысқа. Енді қараусыз қалдырмаңыз. Үлгермей жатырмын, жақында ұлым келіп көмектеседі. Сізбен әңгімелескен адам солардың біреуі болуы мүмкін. 3 қабын саттым. Ақшасы міне. Жарайсың, жарасың. Сен болмасаң бәрін қонақ көтереді. Жарас! Темекіні тастадың ба? Сен неше келсің бе? Тойдым. Тауыспадың ғой? Менен неге қашқақтайды? Сөйлескісі келмей ме? Класс жетекшінің аты жөні кім еді? Қайтесің? Ертең жиналыс сағат 12-де ме? Қандай жиналыс? Ата-аналар жиналысы, мамаң айтқан. Бармам, қажет емес. Қарсыласпа. Мен сенің әкеңмін. Байлау білесің бе? Ұмыт қаппын құрғыр. Дәрет сындырып алайын.
Тізеңді бүгіп, соққыны иықтан жасайсың. Түсіндің бе? Тізеңді бүгіп, соққыны иықтан жасайсың. Ал енді сен көр. Асықпа. Түзу ұста мына жағын. Ұста. Оты жоқ еркек. Еркек емес. Базарға бар балмен бірге ырбайды. Қашан үйде отыра бересің? Сәлді қысқар. Ұрлық жасаған жеріңе қайтып бармаймын. Жұмыс жоқ. Сотталғасын деп ешкім алғысы келмейді. Әкең бұл қоғамда бедел жоқ, несін жасырам, қиын. Зауыт жабылып қалған. Күзетші болам ба дегем. Барлық жерде қысқарту жүріп жатыр. Ең дұрысы вақты ғой. Бригадирмен сөйлестім. Пара сұрайды, көп ақша. Боқтап жібердім әкеңді. Жігіттердің бәрі сол жерге кіргісі келеді. Күзетші, қауіпсіздік инструкторы болып тұрса болады екен. Өздері бәрін үйретеді. Ең болмаса пирожки сатуға көмектес маған. Жарас жақында мектепке барады. Пирожки сату еркектің жұмысы емес. Вақтыға кетуің керек. Бұл жерде бәрі менден қорқады. Бригадир болса пара сұрайды. Сен ерте тұруға ерінесің. Өйткен еркектігін құрсын. Балам келді. Крепті осы жерде жинап жатыр ма? Тездету керек. Алла тағала тілеуімді естіпті. Жаңа өмір бастайым дедім ғой. Жарас, бригадирдің өзі телефон соқты. Бүгін жұмысқа алуды шешіпті.
Естіп жатырсың ба, Жарас? Өздері бәрін үйретеді. Тишөткіңді ұмытып кетпе. Сәлеметсіз бе? Үйге кіріп сөйлесейік. Ұлыңыз далада бола тұрсын. Қайдан келдіңіздер? Вокзалдан. Күйеуіміз шығарып салдық. Жұмысқа тұрды. Ол қандай жұмыс? Вахта. Мұнай компаниясы. Күйеуіңіздің ешқандай білімі жоқ қой. Сонда да алыпты. Сіздің ұлыңыз оларға ұнды сатып, ақшасын қожайынға бергісі келмей өзіне қымқырып қалған. Қожайынның айтуынша ол сіздің ұлыңызға толықтай сеніп жүрген екен. Бірақ сіздің ұлыңыз ақшаны түгелдей өзіне қалдырып, клубты әдейі бұзып тастаған секілді. Әңгімеміздің басында сіз бүгін таңертең жұмысқа барғанын айтқан болатынсыз. Біз қазір оны шақырамыз. Бірақ ол бүгін қоймада жұмыста болмадым деп өтірік айтуы мүмкін. Кел, Жарас, отыр. Жарас, сен бүгін қоймаға жұмысқа шықтың ба? Шықтым. Қызыл иномарка мінген жігіттер келді ме? Келді. Олар не істеді? Оңғап, он сатып алды. Сен онды ұрлап кетті деп ойлау үшін клубты әдейі бұзып ақшаны өзіңе тығып қалдың ба? Иә. Шын жүректен жасалған мойындау деп жазыңыз. Қылмыстық жазасын өтеу жеңілірек болады.
Бапан деп атай беріңдер, ренжімейді. Екінші мектептесің бе? Иә, Ардақтың қазір қайда екенін білеміз. кеттік. Осы ма Ардақ? Абылшып тұрма қазір. Амандаспайсың ба, Ардақ? Қане балапан, тұмсықтан соқ, әкесін тан. Тезірек болсайшы, балапан. Қанша күтеміз? Едеде шудар бер. Ұр бол тез, балапан, қыз-құсап майыспай. Қорықпа, салып жібер. Қане, әкесін тан. Мына семіздің майын ағыз. Аяйсың ба мына ешекті? Ұрмасаң өзіміз ұрамыз. Уақыт жоқ, балапан. Қорықпа, салып жібер. Қане, әкесін тан. Жерге жатқыз қанша күтуге болады? Кедеден шудар бер. Қане балапан, қанын ағыз. Зірілдеме, балапан. Ой, әкең, шыдамас едім. Қорлық көрсеткенде жыртып тастаушы едім. Перон балапан. Көрсет бірге зәбір берген қандай екен. Жақсылабы, біз қасындамыз. Неге тоқтап қалдың? Аяп кеттім. Олар сені аяды ма? Қолым бармайды деп айттым ғой. Жарайды, мен үйге қайтайын. Анауың кім өзі? Әнші. Алдымда қарсыласым тұр деп есепте. Ол саған қарай соққы жұмсайды. Сен басыңды былай алып қашып, астың жағынан еттен ұрасың. Жақтың аяқпен байланысы бар. Сол жерде жүйке тамырлары жиналған деп түсіндірген бізге. Дәл ұрсаң, қарсыласың көз жарқ етіп, жарығы сөніп қалады. Өзің білесің, адам тұра алмаймын. Үйренесің. 9-да жарық өшеді. Жаңа ән жаттауым керек. Бір айдан соң мен де конкурсқа қатысамын. Мұғалім жаңа ән берген. Қазір қайтамыз, тұр стойка. Қарсыласың соққы жұмсайды. Сен басыңды былай алып қашып, астың жағынан еттен ұрасың. Бір әнші даусымен шыныларды сындырады деп естігем. Сол рас па? Рас, шәләпен ғой. Сен не оны білесің бе? Иә. Мені де таныстыршы.
Қатты жайқама деп айттым ғой сендерге. Газың бәрі шығып кетті. Зытыңдар. Суық тегізіпсің, енді асқындырып алма. Даусыңды қалпына келтіру керек. Кешке аяғыңды жылы суға сал, қыздыр. Тағы бір рет айтып көрейін. Рахмет, балақайлар. Уайымдама, балам. Даусың қалпына келеді. Айналайын жұлқысым, аман есен жүрмісің, алатаңнан жырылдап қуантқалы тұрмысың. Қанатыңды кердің бе, қияндардан келдің бе, жетмекпін мен неге, анамды сен көрдің бе? Қатпа қара баламын, тағдырыман аламын, анамды іздеп әр таңда
Kalsa benge salamın. Мүмкін тағы да май салып пісіп жүрсің. Қашан ішем? Даусым менің қалпына келмейді. Костюмдерімнің бәрін сатып жібер.
Бүгін жиналысыңа бардым. Мектеп фондына тағы да ақша тапсыру керек деді. Біздің отбасымыз кедей отбасылардың қатарына жатады. Сондықтан ештеңе төлеуге тиісті емеспіз. Балаңыздан маған 20 теңге қарыз. Не үшін? Өзі айтар. Ойында тұлған. Осы бір ойынды жылап жүріп алғыздың ғой. Енді үйде босқа жатыр. Балалармен де ойнауды қойдың. Олар мені қызға емес. Мен не оларды тұта беремін. Өтірік ақша да ойнадан жалықтым. Жуынбағаныңа бір апта болды. Сосын үстімді сүйір қаптап кетті дейсің. Ертең мен туған күнім. Маған сыйлығың бар ма?
түс көрдім. Менің кішкентай кезім екен деймін. Әлі жүре қоймағанмын. Біз екеуміз айдалада аялдамадамыз. Автобус күтіп тұрмыз. Басқа тірі жан жоқ. Күн жарқырап тұр. Айнала аппақ. Біраздан соң алыстан қасқырлар көрінді. Көп қасқыр. Олар бізге қарай жүгіріп келеді. Сен қайда қашарын білмей жүрсің, мидала. Қасқырлар жақындай түсті. Қолымды көтеріп, сен мені аялдаманың төбесіне лақтыра салдың. Өзің де шықпақ болып ең, бірақ үлгермей қалдың. Қасқырлар сені талай бастады. Көйлегіңді жыртып жатыр, шаншыра шыңғырып жатырсың. Мен естіп жатырмын, бірақ сен жағы қарауға қорқамын. Шалқамнан жатып алып аспанға қарадым. Үлкен бір қызды көрдім. Ол маған қарай төніп келе жатты. Сол сәтте оянып кеттім. Бүгін тек жақсылық тойлы. Туған күнің. Пирог пісіресің бе? Сұрақтары бола ма? Біреуді шақырасың ба? Саған дос табу керек. Жалғыз жүруге болмайды. Достарымен көңілдірек.
Гости у нас. Пошли, Чепи. Здесь? Небось? Пойдем, пойдем. Чай будешь? Садись. Как сюда пробрался? Старик рассказал. Медь — это фигня. Сейчас мы тебе покажем. Мать родную забудешь. Мы снимали это с контактов. По всему заводу все переснимали. Не обращай внимания, он с приветом. Из приюта коллеги настал сирот. Мы все оттуда сбежали. Там клопы кусаются и матрасы обоссаны. Там клопы и холодно. Палка принеси. Серебра настоящие?
Менять алюминий на хлеб, а серебро на завтра. Когда тавол закончится, хлеб будем покупать. Давай вместе с нами. Ко мне пойдем? У меня день рождения сегодня. К тебе домой? У тебя поесть есть? Пирог есть со свечками. Пойдем. Только давай позже. Ангел наш остался. Обижаться будет. Мы обещали ему. Давай сперва его навестим. Потом к тебе на день рождения пойдем. Ангел? Да. Ранен он. А почему он ранен? Потому что с неба свалился. Дай росой в землю. Мы весело гуляем с ним. Там солнечно, иногда идут дожди. А потом радуга. Мы катаемся на этой радуге. Я, Тал, Косой и раненый ангел. И у нас после этого комнаты цветные. Давай не труси. Раненого ангела увидишь. Мы тебя с ним познакомим. Косой уже смотришь мультфильмы. Света же нет. У него всегда есть. Зачем? Зачем ты это сделала? С кем он говорит? Так, с мамой. Ты меня бросила и сдала в приют. Я знаю, я плохо себя вел. И деньги твои воровал. Забери меня, мама. Здесь матрасы мочой пахнут, и вши надоели. Давай с нами. Там намного лучше, красивее. Раненый ангел будет рад новому другу. Он сказал, что сегодня он научит нас петь.
Үрле, балам. Балам, саған не болған? Тезірек үрле. Өзің білетіндей ағаштың төмен қарай сырға бағатын шырында ақыны болады, Және де жоғары қарай көтерілетін түрі. Осы сұрақтардың бәрі келе ме? Әрине бәрі келеді. Бұл толықтай мектеп бағдарламасы. Медициналық гимназияға оқуға түсу оңай емес, Аслан. Сен барлық жаратылыстану туралы параграфтерді қайталап шығуың керек. Ал сен болсаң, ағаштың құрылымын есте сақтағың келмейді. Камби мен өзекті сәулелерді ажырата алмайсың.
Менің хирург болғым келеді. Дәрігерге ағаш керек емес. Ер азамат шаруашылықтың бәрін білуі керек. Білем. Ағаш отырғызу, баласын өсіру, сосын үй салу. Тамақты 2 сағат күттіріп қойдым. Тағы бір тақырыпты қайталап жіберейін. Емтиханға дейін асқазаныңды бұзып аласың. Ең бастысы мынаны асқазанын бұзып алмау керек. Әйтпесе бірден өліп қалады. Жүр тамақтанып ал. Тамақ өшеден үлгі алсаңыз. Егер осылай жалғаса берсе жүйкең жұқарып, емтиханда білгеніңді ұмытып қаласың. Адам аш болған асқазан сөлі бөлініп шығады. Ол асты қорытуға өте пайдалы. Аслан, мен уайымдап жүрмін. Бірдеңе істеу керек. Ол жайында сабақтан кейін сөйлесейік. Бүгін бір күрделі тақырыпты тапсыруым керек. Гимназияға оқуға түсіп, мен жалғызтап кетесің ғой. Оған түсу өте қиын. Бір орынға 30 адам таласады. Қой бар, дайындалайын. Неге кешігесің? Мен бұл жерге сен үшін келіп жүрмін. Ауданымыздан тым құрса бір дені дұрыс хирург шықсын деп. Не қылған жер бұл өзі? Өріп жүрген қылмыскерлер мен қара жұмысшылар. Картамен балашып көрейін. Ұлма қыз ба? Кластағы бір қыздан үйренгем. Саған не болған? Жақында каникулыңда бітеді. Ал біз орнымыздан қозғала алмай тоқтап қалдық. Әлі күнге дейін ағаштың қабығы мен қабыршығының айырмашылығын түсіндіріп бере алмайсың. Гимназияға оқуға түсемін. Диплом аламын. Академияға түсемін. Оған дейін сен де қалаға келіп студент боласың. Аслан, сен неден қорқасың? Көрші бала кішкентай мысықтарды суға тұншықтырып өлтіріпті. Иесі неге өлтірдің деп сұраса, сенің мысығың балапандарымды жеп кетті депті.
Жарасты білесің ғой. Иә. Ұрлық жасаған үшін түрмеге қамап тастады. Әкесінің жолына түсті. Жаба қоймада асылып өліпті. Соңғы кездері өзі біртүрлі болып жүрді дейді. Асылып өліпті? Иә, естімеп пе едің? Жақында балапанды көрдім. Ол енді таза ақымаққа айналыпты. Бұзақы балаларға қосылып, кішкентайлардың ақшасын тартып алып жүр. Сен қатты уайымдама. Аса ауырмайды. 2 айға өтіпті. Ақыры құтылатын боламыз. Кел, Роза. Жаңа киім саған шабыт берсін. Қалаған нағыз джентльмен боп барасың. Мынандай костюммен оқуға түспей көр. Барлық базалық тақырыптарды баяғыда меңгеріп алуың керек еді. Енді мені ұрықтың дамуына келіп тірелдікте қалдық. Тағы да керек емес деген келе ме? Бұл саған ағаш емес, бұл адам. Оны қайтып ендемексің?
ертең маған ұрықтың дамуы туралы тоқтама айтып беретін бол. Балам, көп қайғырма. Гимназияға түсе алмасаң түк етпейді. Осында мектепті бітіріп, университетке түсерсің.
Аслан, сен неге қайта-қайта су ішіп жүрсің? Оны суарып тұруым керек. Тамагочиң көптен бері басқа бөлмеде жатыр. Ол өліп қалған. Ағашты айтам. Тамырын суарып тұруым керек. Әйтпесе қурап қалады. Айттым ғой, қайтадан су ішіп жатыр. Себе! Неге іше бересің? Ағаш, суармасам өліп қалады. Ақмақ! Ертеңнен бастап мектепке барасың. Есі боласың. الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم Менен үйден шықпаймын. Олар менің ағашымды сындырып тастайды. Сындыртпайды оларға. Қалаға апармасақ болмайын деп тұр. Психиатр қарасын. Көп соза бермейік. Бір-екі күн күте тұрайық.
Неге шығарып жүрсің оларды? Ағаш таяуда үлкен болып өседі. Оған орын керек. Қалаға барамыз ба? Мама, мен міндетті түрде емтиханнан өтемін. Болашақта хирург боламын. Тек менің суымды алып қоймаңдаршы. Ол жақта әрдайым құрғақшылық қой. Жарай ма, әке? Неге сонша жай қозғаласың бабам? Ағаш кедергі келтіреді. Ол үсті ғой. Денемнің қалай ауыратынын білесің бе? Ағашым үшін қанша ауыртса да шыдаймын.